Hakikatında da elimizde pandemiya sebeple halktın köpçülük katlamı jumıssız kalıp, turmısı üşün zarur bolgan daramatty taba almay kaldı. Sebebi elimizde kündelikli kol ışı talap silip, bala şağasın bağı batırgalar başılık. Pandemiya sebeple ornatılgan karantin dәуірінде bolsa, olardı sosyalı ham materialı jaktan kollap kuatlau, har kaşangıdan da zarur esaplanadı. Sonday ak prezidentimizdin arnaulı kararı tekarında, aymaqlardagı sosyalı korgauga, ham jardemge mutaj şağaraklar temir dapterge kir кызылып, оларга да туракты жардам етилмекте. Нөкс қаласындағы 4-ші сектор вәкілдері өзлеріне бекітілген көк өзек һәм Саманбай мәкәм қоралар жинаймағындағы темір дәптерге кіргізілген шаңарақ ағзаларының һәр біріне 220 000 сомнан тура келетін бір мәртелік қаржылар банк пластик карталарына түсіріп берілді. Күйім азыр 3-4 айдан бері төсек тартып жатыр еді. Сол мына жәрдемге мұқтаж едік. Дәрі-дәрмаққа жетіспейді. Мына жәрдем алып отырмыз. Осындай карантиннің уағында осындай қожалықларға жәрдем беріп отырғанына рахмет. Дай мына бір жаман аурулардан һәмме халқымыз жақсы болып кеткеміз. Саманбай мәкәм құралар жиыны аймағында 4000-ден астам халық жасайтын болса, пандемия себепле 67 шаңарақ темір дәптерге есепке алынған. Сонан 45 шаңарақ үшін жаңадан пластик карталары ашылып, қалған 22 шаңараққа да осындай жәрдемлер көрсетілді. Қожалымызда 11 адам болғандығы себепті, әр адам басына 220 мыңнан 2 миллион 400 мың пластикке түскен ақшаны қолыма алдым. Президентімізге көптен көп рахмет. Осындай қиын күндерде біздер тастап қоймай, қолынан келген жәрдем беріп отырғанына көп-көп рахмет айтамыз. Бұндай әтібарлы істер Кегейлі районында да дауам етпекте. Райондағы темір дәптерге кіргізілген материалы һәм жәрдемге мұқтаж 251 шаңарақтың тізімі алынды. Солардан 1-ші сектор аймағында 22 шаңарақтағы 101 адам, 2-ші сектор аймағында есепке алынған 75 қожалықтағы 295 пұқараға, 3-ші сектор аймағында болса 71 қожалықтан 385 пұқараға, 4-ші сектордан 83 шаңарақтан 385 пұқараға, ұлыма 1102 пұқараның һәр біріне 220 мың сомнан жәмі 242 миллион 440 мың сом банк пластик карталарына салып берілді. Коронавирус пандемиясы дәуірінде мемлекетіміз тарапынан халықтың социалды қолдау-қатлауға мұқтаж қатламларына әмели жәрдем көрсету ілажылары шаңырақтардың қамбағалықтан шығып паравон тұрмыс кешіруіне чекар жаратып жатыр. Осындай қайырлы істер Еліқала районында да алып барылды. 4 сектор басшылары өз аймақтарындағы темір дәптерге кіргізілген 914 шаңырақтағы 4282 пұқараның әр біріне 220 мың сомнан жәмі 942 миллион 40 мың сом мөлшерінде бір мәртелік жәрдем пулларын тарқатты. Ажыратылған қаржылардың барлығы шаңырақ басшыларының банк пластик карталарына түсіріп берілді. Мен қазіргі күнде мемлекетіміз бойлап мен осы коронавирус вирусы хүкім сүрген уақыт бір пайтта insanlarına, bemar insanlarına, halıdan xabar alıp durğan memleketimiz prezidentine kette rahmet aytaman. Xudayım elimiz tinç bulsun, yurtumuz faravan bulsun. Elimiz tinç bulsa, yurtumuz faravan bulsa, sağlık, amallık bulsa, hemme nerseye erişip oladı. İnsanlarına halıdan xabar alıp durğanları üçün yine bir merte rahmet aytaman. Райондағы 40 қыз Гүлістан ауыл пұқыралар жиыларында болған сектор басшылары кем тәмеленген шаңырақлардың ағзалары менен сәубетте болып, оларды қинап кеатырған машқалаларын сапластыру бойынша тесілі тарау қанегелеріне тапсырмалар берді.